Саламатсыздар ма? Қазақ тілі мен әдебиеті кафедрасының аға оқытушысы Сейсенбай Гүлмира Амангелдіқызы. Дәріс оқылатын пән 19 ғасырдағы қазақ әдебиеті. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы Базар Оңдасұлының өмірі мен шығармашылығы. Дәріс жоспары Базар Оңдасұлының өмірі және зерттелу деңгейі, ақын дастандарының жанрлық сюжеттік сипаты, Базар Оңдасұлы тұлғаларының көркемдік ерекшеліктері, базар жырларының көркемдік кестелері. Пайдаланылатын әдебиеттер: Базар жырау шығармалары, Құрастырған Алдашев, Алматы 86 жыл; Сүйінші Әлиев, 19 ғасырдағы қазақ әдебиеті, Алматы 1992 жылы; Сүйінші Әлиев, Ханғали, қазақ әдебиетінің тарихы, Алматы 98 жыл; және қазақ әдебиетінің тарихы, 10 томдық, 4-5 томдар, Алматы 2005 жыл. Базар Оңдасұлы бұрынғы Сырдария губерниясы Қазалы уезі Көшербай болысының 6 ауылында, Жаңадарияның Шірік Рабат деген жерінде, яғни қазіргі Қызылорда облысы Қармақшы ауданында дүниеге келген екен 1841 жылы. Базардың жастық шағы жетімдікте, жоқшылықта өткен. Буыны бекіп, бұғынасы қатпай жатып, байлардың қозысында өскен. 16 жасында жыраулық даңқы шығып, жалпы жұртқа таныла бастаған екен. Ақынның туған жері сыр бойы десек те, кейінгі ат жығылын тартып мініп, атағы жайылған мекені қазіргі Науаи облысы Тамды ауданы болған. Мұрат, Сүгір, Қашаған, Аралбай бұл орта өзге іргелес ақындық орталармен үнемі қатынас байланыста болған. Атырау, жырау, жыршылары, Сарыарқа, Арал, Сыр, Орта Азия ақын шайырларымен әркез кездесіп отырған. Балқыбасар, Атырау, Сыр ақындар арасындағы алтын көпір іспетті деген екен Сыдықов. Базар жазған ақын емес, домбырамен айтатын асқан композитор. Базардың сөзі қандай ойлы, көркем болса, жыраулық мотиві де соны. Базар, Жаңаберген, Нысанбай, Молдахмет мотивтері бүкіл сырға жайылған. Сыр бойында базардан үйренбеген ақындар сирек дейді Қоңыратбаев. 1900 жылдары әйгілі ақын Бұдабай Қабылов Бұқар қазақтарына барғанда, базар оны әдейі іздеп келіп, топ алдында өзінің асқақ өлең жырларын домбырамен төгілте орындап беріпті. Сонда базардың төкпе ақындығына мейлінше риза болған Бұдабай: "Қара шырағым, қай бала едің? Құдай бар өнерді өзіңе үйіп төгіп берген екен" дейді. Тағы да осы Қоңыратбаевтың пікірі бойынша. Ақын дастандарының жанрлық сюжеттік сипатына тоқталатын болсақ, базар толғау ақыны ғана емес, сонымен бірге батырлық, ғашықтық тақырыбындағы халықтық дастандарды да дамыта жырлаған ірі эпик ақын. Жырау бірқатар шығыстық сюжеттерді Әмина қыз, Айна Тарақ, Жүсіп Ахмет тағы да басқа, сондай-ақ қазақ арасында көп айтылып келген Айман Шолпан, Мақпал қыз сияқты жергілікті жыр мотивтерінде өзінше өңдеп, хикая дастан үлгісінде елге таратқан. Базар толғаулары мен дастандарының тілдік, стильдік айшықтары оның талай эпостық шығармаларды айтумен әбден машықтанған, көлемді жырларды көп білетін көшпелі өнер өкілі екендігін аңғартады. Базар жырау өмір сүрген 19 ғасырдың екінші жартысында қазақ арасында шығыстың классик әдебиетінің өкілдерінің шығармалары Мың бір түн, Тотнаме, Бахтиярнаме, Шахнаме, Камиле мен Димна сияқты аңыздық дидактикалық үлгідегі халықтық дастан хикаяларының мотивтері молынан еніп, олардың бірқатар оқиғалары мен басты кейіпкерлері халық поэзиясының төрінен мықтап орын алғандығы бізге белгілі. Базардың бірқатар дастандарының сюжеттік фабуласы Мың бір түннен алынғандығы аңғарылады. Әдетте назиралық әдебиеттің нұсқаларын көбіне көп жазба ақындар тудырғаны мәлім. Сауатты ақын шайырлар араб, парсы елдерінің мұраларымен бірге Орта Азия, Ресей қалаларының баспаханаларында басылған прозалық қисса ертегі, аңыз хикаяларды парсы, араб, шағатай тілдерінен өлеңмен аударып, халық арасына таратқан. Әмина қыз дастаны базардың әділдік, адалдық, қайырымдылық сияқты адамзат құндылықтарын дәріптейтін тәрбиелік, танымдық өнегесі мол мәнді туындыларының бірі. Шығармада басты орын алатын мотив әйел тақырыбы болып келеді, яғни әйел мекерлігі. Ол көптеген шығыс халықтарының фольклорында кездесетін дәстүрлі сарын. Базар жыраудың шығыс тақырыбын арқау еткен тағы бір туындысы бұл Айна Тарақ деп аталады екен. Айна Тарақ сюжеті шымыр құрылған дастан. Жанрлық түрі жағынан новеллалық дастандардың қатарына жатқызылуға лайық. Бұл шығарманың негізгі сюжеттік желісі парсының діни пәлсапалық ертегісі Тотнама әңгімелерінің бірінен алынғандығы аңғарылады. Базардың Жүсіп Ахмет шығармасы қазақ эпосының көркем үлгілерінің бірі. Жырау түрікмен дастанын қазақша сөйлете отырып, екі халықтың жыршылық дәстүрін қатар ұстанған. Базар нұсқасында негізінен ғазал формасы қолданылса да,
Арасында бірде қазақтың 7-8 буынды жыры, бірде түрікпен халқының өлең өрнектері кезектесіп, дастанды ажарландыра түседі. Жырау халық нақылдарымен өз шығарған қанатты сөздерді молынан пайдалана отырып, ғажайып теңеулер, небір метафоралық тіркестерді шеберлікпен қиюластырғандығына куә бола аламыз. Жырау ғазалдары дидактикалық өнегесімен қоса, терең ойға суарылған даналық иілімдеріне де толы болып келеді. Ақынның мүшәйраға түсіп, шайырлық әдебиетке де атсалысуы базар дарынының жаңа қырларын жарқырата ашты. Ол толғауларына табиғат, көңіл күй әуендерін кірістіре отырып, өз өлеңдерінің көркемдік, эстетикалық құнарын байыта білді. Дәуір қоғам өзгерістеріне уақытылы үн қосып, сөз өнерін ағартушылық жолына сарқа пайдаланған. Базар жырлары ұрпаққа өсиет, ұлтқа өнеге болуымен де ерекше бағалы. Дүниені қудым екіленіп деген толғауында ақын тікелей заман қайшылығын жырлап, өзгеше бір арманға салынады. Заман түлкі, біз тазы болдық, соның бәрінен де еш нәрсе шықпады деген ұғымды аңғарамыз ақын шығармасынан. Дүниені қудым екіленіп, ұстамаққа кектеніп, дүние қырын салмады, ешбір бізге еміреніп. Жалғаншыға келген соң, көңіл шіркін тұрмады, әр тарапқа желденіп. Алдыңнан қашқан түлкідей, дүние қызық көрінді, соқпаққа қудық серменіп. Адастырып із тастап, түспеді қолға қуғанмен неше алуан түрленіп. Құлпырған қара құндыз деп тұңғиықты тереңге талай құлаш сермедік. Немесе ақынның Керқұлан деген толғауында да ақын осы асқақ романтикалық образ арқылы өзінің еркіндік рухын бұдан да айқын жырлаған. Сарықанның белінде Керқұла деген бір аң бар. Құлағынан елірген, бүйірқұм жеп семірген. Сақ болады жануар, жер төтесін ұрлаған, бауырын жусан тырнаған. Ойпаңдау жермен зырлаған, ылдидың құба жонында жүйрікпін деп елірген. Ақынның бұл өлең жолдарынан да біз күннің кез келген құбылыстың баянсыз екендігін, өмірдің бір орында тұрмайтындығын, өмірдің зырлап кез келген адамның да жануардың да басынан өте шығатындығын аңғарамыз. Базар жыраудың басты өлеңдері әуел аспандай, Керқұлан, халық үшін туған қайраткер, тіршіліктің түрлері, әлеуметтер құлақ сал, Төребай биге көңіл айтуы, әр кемелге бір зауал, 25, өзімдей ақ ұл туар тағы да басқа. Базарды түсіну, бағалау үшін оның өлеңдерімен жақсы таныс болуға қажет. Базар қисыс ақын емес, толғау поэзиясында көбірек көрінген жырау. Оның шығармаларының тілі мен өрнегі халық эпосынан да бөлек емес. Мұхтар Әуезов өткен 19 ғасырларда өлкеде берік орын теуіп, тұрақты қалыптасқан дәстүрдің арқасында Кіші Ордада дауылпаз поэзияның көптеген жарқын үлгілері мен көркем образдарының өмірге келгендігін ерекше атаған болатын. Бұл үрдістің жыраулық дәстүр жолын жалғастыра дамытып, қадами қазақ поэзиясын жаңа биіктерге ұмсындырған базар сынды таланттың бойынан табылуы табиғи құбылыс. Зерттеушілердің пікірінше, қазақ ақын жыраулары тілінің қайнар көзі мен өрнек қалыбы ертеден келе жатқан ауыз әдебиеті тілі болғандықтан, кейбір көріктеуіш тәсілдері жағынан өзара ұқсас болып келеді. Тың тақырыптарды жырлап, өлеңінің өлшемі мен құрылымына елеулі өзгерістер енгізіп, өмірден өткенше туған жұртының мұңы мен мұқтажын жырлаған ақын ақындық поэзиясын жаңа биіктерге көтеруге де мол үлес қосты. Базар өлең құрылымын өзгеше өрнектеуге талпынады. Тездетіп жігіт күнім өтіп кеттің дейтін туындысының өзіндік формасы ешкімге ұқсамайтындығымен ерекшеленеді. Өлеңнің алғашқы шумағы «Дүние әттең әуреттің мені, көп қудың жетемін деп залым сені. Бір күні санды соғып ақ ұрармын, көшкен соң жігіттіктің керуені». Адам образын жасауда ақын айшықты ауыстыруларды, метафоралық оралымдарын молынан қолданған. Мысалы, бір толғауда базар ауыстырулардың бірнешеуін қатар пайдаланып, осы тәсілді толғаудың соңына дейін жалғастырады. Кереге жалды сендердің сақтаулы деп жүрген семізім. Найза салса жетпейтін ақылға терең теңізім. Қияға тартар арбаңды мен қайратты өгізім. Базар толғауларында ұшырайтын жезбүйдалы мен наршаң, көпшек санды күреңмін, тұлпардан туған будан, таусылмас қайнар кен едім, кешегі жүйрік мен едім, жорға сием өлеңнің алшақтаған, дүние қашқан алтайы, мен дарияның сазаны, шөменнің алтын сақасы, мен едім қара алтайы қалыңдағы. Бір кезде халықтың алтын жүзік едік деп келетін күрделі ауыстырулар ақындық
дарынының да құлаш қарымын кеңінен танытады. Базарда жалғаусыз тіркесі жасалған құнарлы құбылтулар да жетелік. Олар әдетте есім сөздер арқылы түзіліп отырады. Мысалы, дүние киік, адам ит, бірі үзік, бірі түңлік, біреуі шей, әділ, қос бөрі, тағы да басқа метафоралық ауыстырулар ерекше бейнелі әрі көңілге қонымды. Ауыстыруларды ақын әсіресе өз туралы айтқан өлеңдеріне көбірек қолданады. Мысалы, мұны өлеңнің аққан көз едім атты шығармасынан анық байқауға болады. Қайыңның қатты безедім, өлеңнің аққан көз едім. Сөйлер сөзге келгенде шебердің құрған тез едім. Естігендерді емрентіп өртедім оттай өзегін, талай жерді тыңдатып қызыл тілді безедім. Назарларыңызға рахмет.